Қазалы ауданында егін жинау маусымы басталды. Күрішке алғашқы орақ түсті. Күріш шаруашылығы аудандағы басым бағыттардың бірі. Биыл аумақта 17.300 гектарға ауыл шаруашылығы дақылдары егілген. Негізгі дақыл күріш көлемі 6200 гектар. Аудандағы астық өндіретін ең ірі шаруашылық Рза Агро серіктестігі 4618 гектар жерге егін егіпті. Оның 2060 гектары күрішке тиесілі. Алғашқы өнім әр гектардан 70 центнер. Қожалық өкілдері осы жылы егін бітік шыққанын айтып отыр. 40-тан ары астам 45-тей адам қызмет жасайды осыда. Енді күріштің сорттары, лидер түрі бар, маршал түрі бар, премиум деген түрлері бар. Техникаларын бәрі жаңарып, жақсы, өнім жақсы болып жатыр. Қазалы ауданы аграрлы аумақ. Аймақта 8 шаруа қожалығы биыл күріш еккен. Дені егіннің ебін тапқандар. Бүгінде дәнді дақыл жинаудың қамымен жүр. Дала еңбеккерлері ендігі кезекте жауын шашынға ұрынбай, ел ырысына айналған күрішті қамбаға құюды көздеп отыр. Оған арнайы техникаларда толық жөндеуден өтіп, жауапты маусымда жұмыстарын бастап кетті. Жаздың бір күні қысқа демекші, ауданның диқандары жаз бойы тіршілік жасады. Қазіргі негізгі мақсат енді осы егілген дақылдарды мына суыққа қалдырмай, жауын шашынға ұрындырмай жинап алу. Қазіргі жоспарымыз мынау осы 6200 гектардан 5000 тоннаға дейін өнім алу. Бұған сәйкес тиісті қазір жұмыстар жүргізіліп жатыр. Күзгі орақ қазан айының ортасына дейін аяқталуы тиіс. Диқандар тек ауа райының қолайлы болуын тілеп отыр. Рахат Рахымжанов, Ерғанат Азаутаев, Шәкәрім Жұмағұл, Серіктів арнасы. Қазалы ауданы табиғи көгілдір отынмен қамтамасыз ету көрсеткіші 65%-ді құрайды. Жақын арада Абай ауылы толықтай газ жүйесіне қосылады. Қазіргі таңда 3 бірдей жобаны жүзеге асыру бойынша жұмыстар атқарылып жатыр. Оған 2,2 миллиард теңге бөлінген. Келер жылға дейін бірнеше ауылға көгілдір отын тартып, көрсеткішті 68%-ға жеткізу жоспарда бар. Ақтан батыр, Жанғожа батыр, Майдагөл, Түктібай, Бекарыстанбек елді мекендеріне магистралды құбыр тартуда. Осы кезде мемлекет сатып алу конкурстары аяқталып, отау-строй мекемесі жеңімпаз атанып, құрылыс жұмыстары басталды. Жалпы жобаның ұзындығы 58 шақырым. Ол 5 ауылды қамтиды. Биылға 1,5 миллиард бөлінді. Құрылыс жұмыстары 2025 жылы пайдалануға беріледі деп жоспарлануда. Одан бөлек Абай, Ақтанбаты елді мекендерінде орамшыл газ желісі жүргізілуде. Абай ауылы 99%-ға жұмыстар аяқталды. Қазан айында пайдалануға жоспарлануда. Ақтанбаты елді мекені жыл соңына дейін пайдалануға жоспарлануда. Ауданда автомобиль жолдарын қайта жөндеу жұмыстары да қарқында. Бозкөл Тасарық, Бекарыстан Шөмішкөл уақытындағы 20,4 шақырым жолды жаңғыртудан өтіп жатыр. Оған облыстық бюджеттен 120 миллион теңге бөлінген. Сонымен қатар Әйтеке би кентінде бірнеше көшеге күрделі және орташа жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. 2020 жылдан бері Әйтеке би кенті мен Қазалы қаласының ортасындағы 7 километр жолдың құрылысы тоқтап қалған болатын. Қазір енді заңдылықтардың барлығы орнына кетілді. Облыс әкімінің қолдауымен оған 870 миллион теңге қаржы бөлініп, қазір осы қыркүйек айында құрылыс жұмыстары басталды. Қазір қарқынды түрде жүргізілуде. Бұл 4 жолақты жол болады. Тиісті жарық шамдарымен бірге бұл жұмыстардың барлығы осы қазан айында толық бітіп, халыққа пайдалануға беріледі деп жоспарланып отыр. Айта кетейік, жайлы мектеп жобасы аясында Әйтеке би кенті мен Қазалы қаласының аралығынан жоспарланған 600 орындық мектептің құрылысы басталады. Сондай-ақ халықтың әлеуметтік осал топтары үшін жалға берілетін тұрғын жай сатып алуға қаржы бөлініп, барлығы 2 пәтерлі 72 тұрғын үйдің құрылысы жүріп жатыр. Рахат Рахымжанов, Ерғанат Азаутаев, Шәкәрім Жұмағұл, Серіктів арнасы.
Биыл Жанқожа Батырдың туғанына 250 жыл. Осыған орай Әйтеке би кентінде абаттандыру, көгалдандыру жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Мерейтой қарсаңында ерлік пен батырлықтың үлгісіне айналған халық батырына ескерткіш орнатылмақ. Жанқожа Нұрмұхамедұлының кесенесі аумағын абаттандыру жұмысы қызу. Бұдан бөлек арнайы сенбілік ұйымдастырылып, тазарту жұмыстары қолға алынған. Сонымен қатар Жеңіс саябағы қайта жаңғыртудан өтпек, құрылыс жұмыстары басталып кеткен. Жеңістің 80 жылдығы қарсаңында толық аяқталады деп жоспарланған. Орталық болып есептеледі Жеңіс паркі. Оған қазіргі таңда мына спорт комплекс салынып жатыр. Және де сол жерден жабық бассейн салу жоспарда бар. Және де кәсіпкерлерге осы Жеңіс паркінен түрлі халыққа қызмет көрсететін орындар беруді жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар осы бір-екі күндікте орталық алаң Әйтеке би, онда жұмыстар басталатын болады. Оған аудандық бюджеттен қаражат бөлінді. Ол жердегі де мына орталық алаңында бұршақтарын жаңарту, және де фонтан орналастыру, түнгі жарықшамдармен безендіру, жалпы халықтың демалыс орнына айналдыру жоспарымыз бар. Жалпы кентте осы апта сайын сенбілік жұмыстары тұрақты жүргізіліп, осы халықтың тазалығын қамтамасыз етуге жұмыстар атқарылуда. Қазалыда республикалық учаске жедел алдын алу акциясы басталды. Акцияның мақсаты түрлі деңгейдегі қылмыстың алдын алу, қоғамдық тәртіп орнату. Шара барысында учаскелік полиция инспекторлары визит карточкаларын тарата отырып, пәтерлер мен дүкендер, арнайы көлік жөндеу орындарында шетел азаматтарын заңсыз жүруін және одан бөлек заң бұзушылықтың алдын алу үшін жұмыс жүргізеді. Шара кезінде аумақтық пәтерлер, аулалар тексерілетін болады. Және де бөлімнің профилактика есебінде тұрған барлық тұлғалар мекен-жайлар бойынша тексеріліп, профилактика шаралар қабылданатын болады. Сонымен қатар мемлекеттік кірістер органдарымен бірлесіп, салық төлемей, салық органына тіркелмеген жалға беретін пәтерлерді анықтап, сол бойынша шаралар қабылданатын болады. Одан кейін шетел азаматтары, тұрақты тұратын және уақытша келген шетел азаматтары үнемі тексеріліп, тиісті шаралар қабылданатын болады. Іс-шара кезінде сонымен қатар қоғамдық тәртіп бойынша атқарылатын жұмыстар күшейтіліп, отбасы тұрмыстық қатынастар саласындағы құқық бұзушылықтың алдын алу бағытында рейдтік жұмыстар, жолын кесу, құқық бұзушылықтың жолын кесу бағытында жұмыстар атқарылатын болады.